Тұрғын үй көмегін тағайындау қаңтар айының бірінші жартысында қалалықтардың көбі осы қызметті рәсімдеу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінеді. Адамдардың басым бөлігі алғашқы аптада келетіндіктен ұзын сонар кезек туындайды дейді мамандар. Солтүстік қазақстандықтар тұрғын үй бойынша қызметке көбінесе нөмір бірінші халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінеді дейді мамандар. Дәл осындай жұмыстар Қазақстан Конституциясы көшесі 72 мекенжайы бойынша орналасқан ғимаратта да көрсетіледі екен. 2015 жылдың 20 қаңтарынан бастап 20 наурызына дейін тұрғын үй көмегін көрсету қызметі бірінші квартал бойынша тағайындалады. Ол үшін сіздерді халыққа қызмет көрсету орталығының нөмір бірінші орталығы Әуезов көшесі 157 үйге келіп қызмет алуға болады. Не болмаса ДСР аймағында, рабочий поселок аймағында тұратын қызмет алушыларды нөмір екінші халыққа қызмет көрсету орталығына шақырамыз. Ол үшін Петропавл қаласы Конституция көшесі 72 үйге қызмет алуға бара аласыздар. Сондай-ақ жаңа жыл қарсаңында халыққа қызмет көрсету орталығында арнайы акция өткен. Мұнда келген әрбір адамға егер қолындағы талон нөмірі 15 санмен аяқталса, сыйлыққа картридер табыс етілген. Бұның көмегімен электронды үкімет порталында көптеген қызметтерді орындауға болады. Мен халыққа қызмет көрсету орталығына Кастокин қызметін қосу үшін келген болатынмын. Орталық мамандары бәрін жылдам жасап берді. Содан кейін күтпеген сыйлық алдым. Барлығына да үлкен рахмет. Қазіргі уақытта тұрғын үй көмегін тағайындау қызметін 2500 мыңнан астам адам пайдалануда. Данаш Хамзин, Арман Баянда, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.